Бүгін көретіндеріңіз: диадема жасау үлгісі, блокнот пен қалам салғышты тез жасау жолы, көрші ақысы туралы апамның айтқандары. Ата-бабамыз ежелден айтып кеткен: көрші ақысы тәңір ақысы. Диадема соңғы жылдары сәнге шыққан бұйым. Пішіні тәжге ұқсағанымен, өзіндік ерекшеліктері өте көп. Біз бүгін диадеманы тез жасаудың жолымен таныстырамыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Сәлеметсіздер ме, құрметті теле көрермендері. Бүгін біз оюмен өрнектелген диадема жасауды үйренеміз. Ол үшін бізге керекті материалдар: кішкене фетр, өте көп керек емес, бір 30-40 сантиметр дей болса жетеді. Термопистолет және кішкене оюдың өзі жабыстырылатын ою. Сол одан кейін сол өзіміздің әсемдеген затымызға байланысты моншақтар. Моншақтардың біраз түрлері керек әдемілеу үшін. Мінекей, мынандай түрлерін алдық бүгінгі диадемаға. Осындай моншақтың түрлері керек. Енді арғарта диадемамызды бастаймыз. Ол үшін біз дайындап алған фетрімізді екі қабаттап, бастың өлшеміне байланысты аламыз. Бастың өлшемі бізде қазіргі өзіміздің 50-56 сантиметр, 52 сантиметрге дейін алады. Біз 50-56 сантиметрлік диадеманың пішінін алдық. Сол пішінін салып, фетрді кесіп аламыз. Фетрді кесу үшін карандаш пайдалансаңыздар болады. Карандашпен жақсы сызылады. Дайындалған форма бойынша кесіп аламыз. Диадемамыздың формасы дайын. Бұл өте әдемі. Енді біз оюымызды ақырындап келтіріп аламыз ыңғайына қарай. Диадеманың ыңғайына қарай оюымызды жабыстырып аламыз. Оюымызды фетрға жабыстырып алайық ыңғайлап. Неге? Енді моншақтарды көлемдеріне қарай әдемілеп орнатамыз. Ақырындап шашып алайық. Бізге солай ыңғайлы болып тұр. Енді бастаймыз. Неге? Термоклей. Ақырындап моншағымызды жабыстыра бастаймыз. Моншақтарымыздың пішініне қарай диадемамызды әртүрлі әрлеуге болады. Біз қазір ақ моншақтармен әрлеп жатырмыз. Біз сарғыш оюдың үстіне қызыл түсті моншақтарды жабыстырып шықтық. Енді фетрдің үстіне ақ түсті моншақтарды жабыстырдық. Енді үлкендігі оның ең үстіне әдемілеу үшін тағда күміс түсті моншақтарды пайдаланып жатырмыз. Осымен диадемамыздың бір жағы бітті. Енді екінші жағын жабыстырамыз. Осындай формада болды пішінде. Диадемамыз аяқталып қалды. Енді соңғы мына жерге липучка жабыстырамыз. Соңында липучка жабыстырамыз. Бұл басқа ыңғайлы болу үшін екінші жағына жабыстырамыз. Диадемамыз дайын. Мынау бізге жауып кию үшін ыңғайлы болу үшін диадемамыз. Міне, сәнді бұйым тез арада дайын болды. Бұл сіздің де қолыңыздан келеді. Халқымызда алыстағы ағайыннан жақындағы көршің артық, көрші ақысы тәңір ақысы, адал көршісі бар алаңсыз ұйықтайды деген сөздер бар. Бүгінгі біз қозғайтын тақырып көрші ақысы турасында. Біздің ата-бабамыз ежелден Құран менен хадис менен өмір сүргеніне көзіміз жетіп отыр. Оның себебі қандай адам баласының қандай жағдайда болмасын, барлығын сол өмір сүру әдісінде, тәсілінде, әдет-ғұрпын
Kur'an men hadisten alğan. Sonun biri körşi aqısı. Üy tañdama, körşi tañda degi. En birinci üy salğan kezde janjağına körşiñdi qaraysın. Nau körşisi jaqsı adam, ol baxtlı adam dep esepteleneti. Ер келес қоңсымен тату тұруға асыл дініміз исламда ерекше мән береді. Нашар әрі жек көрінішті көрші болу Аллаға өте ұнамсыз амал. Тіпті ол үшін жаза да бар екендігі ескертілген. Ата-бабамыз ежелден айтып кеткен: "Көрші ақысы Тәңір ақысы". Ертең біз Алланың алдына барғанда да тұралатынымыз көршіңмен қалай екен екенсің дейді. Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллям ардақты пайғамбарым, мынау өзің тоқ отырып көршін аш отырса, ол бізден емес, ол мұсылмандыққа жатпайды деп айтады бір хадисінде. Тамақ істесең, суын көптеу құй, сорпасы молдау болсын. Себебі көршін келіп қалады, тамағың мол болған жақсы. Қайнайтын қазанның ішінде оның да несібесі бар деп айтып, соны түсіндіріп кеткен. Көрші сіздің үйіңізге ең жақын адамдар. Сіздің сырыңызды, мінез-құлқыңызды көбірек білетін де солар. Біздің ата-бабамыз айтып жатады: "Алыстағы ағайыннан жақындағы көршің артық" деп. Ол әртүрлі өмір болғасын, неше түрлі жағдай болады, қуанышты жағдай болады. Бала өмірге келеді, шілтақана өткізесін. Қандай бір жағдай болмасын, барлық шаруа сол көршіменен ғана атқарылады. Сондықтан алыстағы ағайынның келем дегенше жақындағы көршіңнен барып, ауырып қалсаң, барып дәрі сұрайсың, дәрігерді шақыртасың, жоқ нәрсеңнің бәрін көршіден сұрайсың. Сондықтан көршіменен өте тату болуды бізге айтып кеткен. Абдулла ибн Амрдан, Алла оған разы болсын, жеткен хадисте Алла елшісі оған Алланың игілігімен сәлемі болсын айтты. Алла есебінде достардың ең жақсысы, досыңа ең қайырлы, пайдалы болғаны. Алла есебінде көршілердің ең жақсысы, көршілеріңе ең қайырлы болғаны. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям Жебрейіл періште былай деп айтқанда, көршіменен өте тату болу керек, көршіге барлық жақсылықты жасау керек деп айтып жатқанда, Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтады: "Мен мына көрші тіпті мұрагер болып қалама" деп та ойлап қалған кездерім болды дейді. Көршінің үш түрі болады екен. Мысалы, өте жақын көршің, қайсысы саған есігі жақын, сол көрші саған ең жақын көршің болады. Туыс, әрі көрші болса, оның ақысы екеу дейді. Ал егер ол көрші болып, ол мұсылман болмаса, оның ақысы біреу дейді. Сөйтіп, көршінің ақысын да жақсылап бізге түсіндіріп айтып кеткен. Көршімен сыйласудың көркем үлгісін біздің ата-бабаларымыз да көрсетіп кеткен. Біз бала кезімізде соғым сойлады, соғым сойылғанда сол соғым барлық көршінің әйелдері шек қарнар шейт, басы үйтеді, бір адамның қолынан келмейді. Той өткізсек те сол үйдің иесі жалғыз өзі ештеңе істей алмайды. Барлық көршілер жабылып, бауырсақ қуырып, қазан асып, самаурын қайнатып, ол көршіменен көпшілікпен бітетін шаруа. Сондықтан көршіменен ағайыннан да артық сыйласқанды жақсы көрген біздің аталарымыз, әжелеріміз, өздері де солай болған. Бала кезімізде соғым сойылады, сол соғым сойылғанда міндетті түрде әжелеріміз жаңағы табаққа салып көршілерге жілік тарататын еді. Соны біз бала кезімізде шет жағасын көріп қалдық. Дәстүрдің алтын жібін қазір елбасымыз жалғап жүр дейді Рахила апа. Оған көзбен көріп, құлақпен естіп жатқан дәлел көп. Оған біздің ата-бабаларымыз өзінің төрін берген, кең жағын көршілерге берген, ана соғыс кезінде келген мына Украинадан орыс халқы, мына тау халықтары көптеп көшіп келді ғой біздің Қазақстанға. Сонда біздің ата-бабаларымыз, әжелеріміз өздерінің дастарханында қандай тамақ бар, соны бөліп жеген. Тап осы кезде біздің жаңағы елбасымыз: "Мынау көрші мемлекеттермен де татумыз. Соның арқасында мынау тыныш ұйықтап, көрші ақысы Тәңір ақысы" деген қағиданы берік сақтап жатырмыз деп ойлаймын.
блокнот пен каламыңыз бир жерде болганын, жинакы турганын калайсыз ба? Эндеше биздин арнамыздан алыстамаңыздар. Міне, блокнот пен қалам салғышымыз дайын, оңай, әрі тез. Құрметті көрермен, осымен бүгінгі бағдарламамыз тәмам. Сіздерге пайдалы болды деп сенеміз. Бағдарламамыздың алдағы санынан көретіндеріңіз. Артық салмақтан қалай арыламыз? Диетаны дұрыс ұстау жолдары. Шашқа тағатын сәндік бұйым, арзан, сапалы, әрі оңай. Көйлек тігудің ең оңай тәсілі. Амандықта жүздескенше.